Антикор шетелден Қазақстанға 300 миллион доллар қайтаруды жоспарлап отыр. Қылмыстық істердің бірінің аясында ақша мемлекет қоржынына түседі. Бұл туралы агенттік төрағасы Асхат Жұмағали хабарлады. Мемлекеттік органдардың бірлескен әрекетінің арқасында осы күнге дейін бюджетке 850 миллиард теңгеден астам қаржы қайтарылған. Бұл шамамен 2 миллиард долларды құрайды. Барлық қаржы мектептер мен ауруханалардың құрылысына жұмсалады. Шілде айында активтерді қайтару туралы заң қабылданды. Енді бұл қызмет белсенді түрде жүргізілетін болады. Жеткілікті негіздеме болмаған жерде, былайша айтқанда, бір түрдегі байлыққа ол негізсіз баю деп танылады. Және оны мемлекет кірісіне айналдыру шаралары қолға алынады. Белгілі бір тәртіп бар. Бұл бір емес, бірнеше рет талқыланды. Біз белсенді жұмыс істеп жатырмыз. Әрі қарай жалғаса береді. Қазақстандағы жолдарды жөндеуге 12 триллион теңге қажет. Бұл туралы 2029 жылға дейінгі ұлттық инфрақұрылымдық жоспарда айтылған. Көлік қозғалысының артуы бірнеше өңірдегі күре жолдарды күрделі жөндеуден өткізуді қажет етіп тұр. Бұл тізімге оңтүстік пен солтүстікті, орталық пен батысты байланыстыратын дәліздер, Қызылорда, Ұлытау, Қарағанды, Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Маңғыстау облыстарындағы тас жолдар кіреді. Аталған аймақтардағы республикалық трассаның жаңғыртылуы тиіс бөлігі 8000 шақырым. Жөндеу жұмыстарына қажет қаражат 8 триллион теңге. Бұл сома жыл сайынғы инфляция мен құрылыс материалдарының қымбаттау салдарынан 12 триллион теңгеге дейін өсуі мүмкін. Ал биыл елімізде 3,6 мың шақырым республикалық маңыздағы тас жолдар жөнделіп жатыр. Оған 1,8 триллион теңге бөлінген. Бір айда авиабилет бағасы 63% қымбаттады. Қазір Астанадан Атырауға ұшу құны 72 мың теңге шамасында. InBusiness порталы осы бағытта биліктің пәрменсіздігі туралы сараптама жасады. Авиабилеттердің қымбаттауына ең алдымен авиакеросиннің бағасы себеп. Өйткені бұл нарықта екі алпауыт компания ғана көтерме саудамен айналысады. Петросан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің әуе отыны нарығындағы үлесі 56,8%. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы болса 24% қамтып отыр. Үкімет өкілдері осы монополистерді авиа әуе компанияларына делдалсыз жеткізуді міндеттеген. Алайда екі компания делдалдардан құтылғанымен бағаны қымбаттатып жіберген. Тағы бір себеп – әуе тасымалдаушылардың арасында бәсекелестіктің төмендігі. Мамандар бұл ретте лоукостер саналатын Fly Arslan компаниясын Air Astana құрамынан бөліп алуды ұсынып отыр. Айта кетерлігі, Fly Arslan жеке заңды тұлға ретінде әлі күнге дейін ресми тіркелмеген екен. Енді аз қамтылған отбасылардың ұялы байланысқа жұмсайтын шығынының бір бөлігін мемлекет өтейді. Цифрлық даму министрі Бағдат Мусин тарифтердің өсуіне байланысты мұқтаж жандарға өтемақы тағайындау туралы құжатқа қол қойды. Яғни олардың абоненттік төлемі қаншаға өскен болса, сол сомада өтемақы беріледі. Әлеуметтік осал топтағы азаматтар бұл көмекті алу үшін тұрғылықты жері бойынша уәкілетті органға жүгініп тиісті құжаттарын тапсыруы тиіс. Онда жеке куәлік, табысын растайтын құжат, зейнетақы жарнасының анықтамасы, банк шоты және телекоммуникация қызметінің түбіртегі болу керек. Әр айдың 5-іне дейін уәкілетті орган өтемақы төлеуге қажетті қаржыны есептеп, мемлекеттік жоспарлау жөніндегі органға жібереді. Ал ақшаны аударарда абоненттердің тізімі өтемақының сомасы мен төленген уақытын көрсетеді. Бұйрық 13 тамызда күшіне енеді. Орталық Азияда су үшін соғыс болуы мүмкін. Америкалық сарапшылардың болжамы осындай. Foreign Policy журналы жариялаған мақалада осы аймақтағы өзекті болып тұрған су ресурстары мәселесін тәліптер одан сайын ушықтыруы мүмкін. Өйткен ауған билігі Әму дарияны әр жерден бөгеп алып жатыр. Одан қалды Қытаймен бірлесіп осы дарияның түбіндегі мұнайды өндіру туралы келісім жағдайды шиеленістіре түсетіндей. Африкада кен орындарын игеріп жатқан Қытай компанияларының артында ластанған жер қалдыратындары экологтарды алаңдатып отыр. Әму дарияның мәселесі өзенді жағалай қонған Өзбекстан жұртының да уайымына айналатыны сөзсіз. Айналып келіп онсыз да тартылып жатқан Арал теңізіне құятын су азаятыны айтпаса да түсінікті. Сарапшылар жуырда ғана су үшін Ауғанстан мен Иран әскерилерінің бір-біріне оқ атуы үлкен қақтығыстың алғы шарты дейді. Мамандар су тапшылығының соңы соғысқа ұласпас үшін осы бастан нақты қадамдарға баруға кеңес береді. Бүгінгі бизнес-форум нәтижесінде Қазақстан мен Ауғанстан кәсіпкерлері 105,8 миллион доллардың келісім шарттарына қол қоймақ. Сауда және интеграция министрінің орынбасары Қайрат Төребаев осылай дейді. Екі жақты келісімдер барысында Ауғанстан арқылы Пәкістан мен Үндістанға Қазақстан тауарын тасымалдау мәселесі де талқыланады. Қазақстан билігі өз тарапынан ауған студенттеріне биыл қосымша 30 грант бөлмекші. Қазіргі таңда осы елдің 450 студенті бізде білім алып жатыр екен.
Қызылорда облысында 12 миллиард теңгеге күн станциясы салынады. Жоба Шиелі ауданында жүзеге асырылады. Күн электр станциясының қуаты әзірге белгісіз. Алайда әкімдік жасыл нысанның іске қосылуы 12 миллиард теңгеге бағаланып отырғанын хабарлады. Қазіргі уақытта станция салынатын жер телімі бөлініп қойған. Сонымен қатар инвестициялық келісімшарт жасасу үшін құжаттарды жинау жұмыстары жүргізілуде. Әкімдік облыста қуаттылығы 88 мегаватт болатын 9 күн электр станциясы жұмыс істеп тұрғанын айтады. Оның ішінде 3 жоба шетелдіктердің қатысуымен жүзеге асырылды. Атап айтқанда Шиелі ауданында қуаты 50 мегаватт Қазақстан-Британ жобасы іске қосылды. Жалағаш ауданында Франциямен бірлескен 28 мегаваттық станция жұмыс істейді. Ал Ресейден келген инвестор Жаңақорған өңірінде қуаттылығы 10 мегаваттық станцияның құрылысына қаржы құйған. Қарағандыда уланған балалардың екеуі бүгін ауруханадан шығарылады. Олар онда 31 тамызда жатқызылған болатын. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бүгін осындай ақпарат таратты. Қалған науқастардың жағдайы бір қалыпты. Жансақтау бөлімінде жатқандардың да ахуалы нашарламаған. Еске сала кетсек, Қарағандыдағы арнайы әлеуметтік көмек көрсету орталығында 14 бала уланған. Олардың біреуі қайтыс болды. Жаппай улануға не себеп болғаны әзірге белгісіз. Осы жағдайдан кейін арнайы прокурорлар тергеу бастады. Қазақстанда әйелдердің құқығы ер адамдардыкіне қарағанда 25%-ға аз қорғалады. Дүниежүзілік банк жыл сайын әлемнің 190 елінде заңның әйелдердің экономикалық әлеуетіне үстемдігін бағалайтын зерттеу жүргізеді. Сарапшылар қос жыныс иелерінің жұмыс орны, жалақы, неке, кәсіп, активтері мен зейнетақысын салыстырады. Нәтижесінде 14 елдің нәзік жандары ерлермен толық экономикалық теңдікке қол жеткізгені анықталды. Бұл тізімде Бельгия, Канада, Дания, Франция және Германия елдері көш бастап тұр. Орталық Азиядағы ең жоғары көрсеткіш Армения мен Тәжікстан мемлекеттерінде, ал Ресей мен Өзбекстан рейтингтің төмен жағына жайғасты. Әлем бойынша ең төменгі көрсеткіш Иран, Катар, Судан және Йемен елдеріне тиесілі. Ондағы әйелдердің мүмкіндіктері ерлер қауымымен шамамен 70%-ға аз. Биыл еңбекке жарамды бола тұра жынысына байланысты құқығы тапталып жатқан әйелдер саны 2,4 миллиардқа жеткен. Соңғы 10 жылды есепке алғанда былтыр гендерлік теңдік реформасына өте аз қадам жасалыпты. Кей мемлекеттер тіпті әйелдердің еркіндігіне шектеу қойып, еңбек ету құқығын жоққа шығарады. Ақшасын төлесең болды, емтиханға бас қатырып қажет емес. Атыраудағы Халел Досмұхамбетов атындағы мемлекеттік университетте осындай жағдай тіркелді. Мұндай фактіні жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі облыстық департамент басшысының сөзі айтты. Ерұлан Серікқалиевтің мәліметіне сенсек, мұғалімдер үлгерімі төмен студенттердің бағасын көтермелеу үшін пара алған. Бұл ойын жүзеге асыру мақсатында ұстаздар Плотанус деп аталатын ақпараттық жүйесі арқылы шәкірттерінің орнына өздері емтихан тапсырған. Киев жыл соңында Украинаның Еуроодаққа енуі жөнінде келіссөздер бастамақ. Ел президенті Владимир Зеленский бұл туралы Карпат облыстары дипмиссияларының жиынында мәлімдеді. Ол үшін министрлер кабинеті мен жоғарғы рада бірігіп тиісті заң жобасын қабылдау керек. Украина оған дайын, деді президент. Биылғы ақпанда Зеленский Еуроодаққа қосылу жөніндегі өтінішке қол қойған болатын. Еурокомиссия оларға кандидат мәртебесін беру үшін 7 шарт қойды. Оның басым бөлігі сот реформасына қатысты. Мәселен, конституциялық соттың реформасын жүргізу, соттың жоғарғы кеңесімен жоғарғы квалификациясында өзгерістер енгізу, сондай ақ жемқорлықпен күресу. Айтқандай, Владимир Зеленский биыл күзде Ресеймен бейбіт келісім жасау жөніндегі алғашқы жаһандық саммит өткізу жоспарымен бөлісті. Це вже друга зустріч, в ній візьмуть участь майже 40. Бейбіт келісім бойынша алғашқы саммит Копенгагенде өтті. Екінші Джидада да болады. Ал үшіншісінде әлемнің барлық дерлік мемлекетін қатыстырып, жаһандық саммит түрінде ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Оған әлемнің солтүстігі мен оңтүстігін, шығысы мен батысын да шақырамыз. Германия әлемнің ең ірі экономикаларының ішінде биыл жалпы ішкі өнімі кергеткен жалғыз мемлекет болмақ. Халықаралық валюта қорының болжамынша, барлық дамыған елдердің экономикасы өсімге шыққанда Германияның көрсеткіштері 0,3%-ке құлдырайды. Осылайша Еуропаның индустриалды локомотиві биыл одақтың бюджетіне төлемдер жасай алмайтын көрінеді. ING бас экономисі Карстен Брешкидің айтуынша, Берлин стагнация мен рецессияның ортасында тұрып қалған. Стагнацияның басты себебі энергия ресурстардың қымбаттауына байланысты болған энергетикалық шок. Бундестаг барлық Европа елдер сияқты санкцияға ілінген ресейлік газдан бас тартып, одан қымбат ресурстарды сатып алуға мәжбүр болған.
2022-2023 жылдары Үндістан 893 миллион тонна көмір өндіріп, әлемдік рекорд орнатты. Бұл алдыңғы жылдардағыдан 14.77% арты. Дәлірек айтқанда елдің Ассам, Чхаттисграх, Джарханд, Мадхия Прадеш, Махараштра сынды штаттарында өндіріс күшейген. Бұл туралы Үндістанның көмір министрлігі хабарлады. Осылайша ел билігі елдің көмірге деген сұранысын толығымен өз есебінен жабуды көздеп отыр. Қазіргі уақытта олар шамамен 90 миллион тонна көмір импорттайды. Ал 2025 жылға қарай Дели импортты тоқтатып, экспортқа шығуды көздеп отыр. Соңғы 3 жылда Қазақстанда экотуристер саны 2 еседен астам өсті. 2020 жылы 1 миллионға жуық экотурист болса, 2022 жылдың соңында олардың саны 2 миллион адамды құрады. Осыған орай Қазақстанның ұлттық парктерінде соңғы 2 жыл көлемінде 14 визиттік орталық ашылды. Оның жетеуіне жеке инвесторлардың қаражаты тартылған. Бұған қоса биыл кемпингтердің бір түрі саналатын глампинг орындарының саны 38-ге дейін өсті. Бұл Қазақстандағы экотуризмнің даму динамикасын және елде экотуризм мәдениетінің таралуын көрсетеді. Сондай-ақ республиканың ұлттық саябақтарында жаңа туристік нысандар, туристік орталықтар, кемпингтер және глампингтер салынуда. Олар қонақтарға жергілікті экожүйе мен жабайы табиғат туралы ақпарат береді. Түркістан ауызекі тілде ғана емес, енді ресми түрде Қазақстанның рухани және тарихи орталығы атанбақ. Бұл мәртебе заңмен бекітіледі. Тиісті құжаттың жобасы ашық нормативтік құқықтық актілер порталына жарияланған. Осы заң аясында Түркістанның тарихи мәдени мұра нысандарын сақтауға басымдық беру көзделген. Сондай-ақ қала экономикасының негізгі драйвер ретінде саналатын туризмді дамытуға жағдай жасау да осы заңмен реттелмек. Әзірге 12 баптан құралған құжатқа байланысты ой-пікірлерді 23 тамызға дейін жазуға болады.